Балабақшаны бұзып орнына тұрғын үй салған Алматыда құрылысы жүріп жатқан көп қабатты үйге қатысты сот процесі басталды. Заңсыз құрылысқа жол жоқ деген қоғам белсенділері кезінде бұл жерде зағип жандардың балаларына арналған балабақша болғанын айтуда. Ал қазіргі құрылыс аумағына тиесілі 75 сотық жер телімін мемлекет меншігіне қайтаруды талап еткендердің айтуынша, әлеуметтік маңызы бар нысан сотталған экс-шенеунік Виктор Храпунов қаланы басқарған жылдары жең ұшынан жалғасқан заңсыздық кесірінен сатылған. Детский сад. Қазақ зағиптар қоғамының балабақшасы Храпунов қаланы басқарған жылдары заңсыз сатылған. Жер телімі бөлінбейтін болса да, бір бөлігі жеке тұлғаға, кейін қалған бөлігі заңды тұлғаға сатылған. Сөйтіп, нысан ұстағанның уысында, тістегеннің аузында кетіп, соңында балабақшаның орнын сипап қалдық. Шындығында заңсыз сатылған жер телімі мемлекеттің меншігіне қайтарылуы тиіс. Сондай құрылыс жұмыстары маңайдағы тұрғындарға қатты кедергі келтіріп тұр. Мұрат Қасеновтың айтуынша, осылайша қолдан қолға өткен жер телімін 2017 жылы тағы бір компания сатып алып, зағип жандардың балаларына арналған балабақшаның жұрнағы да қалмаған қаймақта көп қабатты тұрғын үй құрылысы басталады. Бірақ белсенділер тапсырыс беруші компанияның құрылыс жүргізуге жобалық сметалық құжаты болмағанын айтып отыр. Тіпті сот рұқсатсыз құрылыс жүргізуге және заңсыз ағаш кесуге қатысты жекеменшік компанияға 4 рет айыппұл салыпты. Ал соттың қаулысы орындалмады деген белсенділер құрылыстың ешқашан тоқтамағанын алға тартуда. Сондай-ақ прокуратураның талабымен қалалық сәулет құрылыс бақылау басқармасы жауапты компанияға өткен жылдың қараша айында құрылысты бұзу жөнінде шағым түсірген. Айта кетейік, келесі сот отырысы қаңтардың 23-інде өтетін болады.